Сәлем, достар! Распаковка чек бортики. Мынау көріп тұрған суреттегі сайттағы суреті. Енді кәнекей, біз ашып көрейік, ішінен қалай болып шығады екен. Маған 82 юаньға алдым Пиндуодуодан, 5578 теңгеге шықты. Каргоға 2250 теңге төледім. Қазір общий сумма 7828 теңгеге шықты. Қазақстанда бір бұл бортиктер 13 мың теңге тұрады екен Каспиде. Осындай әдемі мысықтың суреті бар. Сары мысығымызды күттік. Ішінен осындай екі қағаз шықты, яғни магазин жайлы, ұнаса бес жұлдыз басыңыздар деген. Осындай бортиктің бір жаны, мынау екінші жаны, бас жағында тұратыны, мынау жанында тұратын, мынау келесі жанында тұратын бортик. Осылай жіптерімен, яғни кроватқа тағатын жіптері жан жағында салбырап жүрген. Качествосы өте жақсы, мысықтың суреті де анық шыққан, материалы да жақсылау. Маған ұнады, алғаныма өкінбеймін. Осындай вау қылып әдемілеп іліп қойдым. Астынан замогы бар екен, ашып, сыртын алып, чехолын үтіктеп, осылай әдемілеп іліп қойыңыздар. 10 деген балл берем, алуға ұсынам, өте жақсы екен.